осылай біздің демалысымыз осылай басталады. Мен қазір таңғы асыма помидор мен жұмыртқа араласқан тағамды жейтін боламын. Және асқабақ, ірімшік, помидор салаты және қара нан. Ендеше маған ас болсын. Достар, бізде әрине демалыс болғаннан кейін қонақ шақырамыз. Біз қонақ шақырып, ет асып, қамыр жайып, дастархан жайып, қонағымызды қарсы алып күтіп алдық, бірге шәй ішіп, көңіл көтердік. Мінекей біздің етіміз де дайын болып қалыпты. Өте аппетитно көрініп тұр, достар. Айтыңыздаршы, өте дәмді болып шыққан. Және де біз демалысымызды осылай көңілді өткіздік. Барлығымыз бірге, отбасымызбен бірге түрлі кино, драма, фильм көріп, осылай бірге отырып, мороженое жеп, демалысымызды өте көңілді қылып өткіздік. Әрине, отбасымен бірге уақытыңды көңілді әрі қызықты қылып өткізуге не жетсін. Мінекей достар, біз осылай қуанып көңіл көтеріп отқан кезде әкеміз бізге осындай бір тәтті зат әкеліпті. Ол бізде лукум болып шықты. Лукумның дәмі қатты тәтті екен, бірақ десе де маған лукум ұнады. Ал сіздерге ше, лукум ұнайды ма? Sarı mı? Ya. Sarı. Спасибо, Мариям. Жасыл. Посей. Мә. Все. Бесі. Мариям. Қаншамыз? Мариям, мә. Бесі, 6, 7. Уно. Бітті ме уже? Сен айтудың кеттің. Қазір қайттым мен өсіп. Давай. Жоқ, мен айфон екі алып. Үшеу. Екеу алады, жыны ма? Ойбай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Демалысты пайдаланып, пирог жасайын деп жатырмын. Өте дәмді болып шығады деген ойдамын. Сіздер де істеп көріңіздер. Енді біз бастаймыз. Біздің рецептіміз 3 жұмыртқа, 1 стакан айран, 0,5 сұйық май, 1 стакан шекер, 1 стакан ұн, разрыхлитель, сода. Сосын 180 градусқа қойып,
пирогымызды дайындайтын боламыз. Бұл пирогтың аты зебра. Мінекей Мариямның дайындаған пирогы дайын пісті. Көрдіңіздер ме? Өте керемет болып шыққан, узор әдем болып тұр ғой прям. Енді дәмі қандай болады екен бірге көреміз. Қазір шай ішіп отырып, Мариям пирогын жейтін боламыз, достар. Достар, сонымен бүгінгі кешкі асқа менің сүйікті, жақсы көретін картошкамды істеп жатырмыз. Картоп. Біз еще дорога отырмыз. Еще картошка менің. Ас қосыңыз. Достар, қазір біз Мариямның пісірген пирогын көреміз. Міне. Зебра пирогы. Өте дәм болып жеймізді. Қазір дәмін көреміз. Кессек енді. Давайте. Дегустатор менмін дейін бе? Қазір баға береміз. 10-нан. Еқіс. Ну, назақы Қисық. Көп түшін көріп отқан жоқ қой. Видео көрді. Жейтін адам біз ғой. Бәрібір не болса да. Главное, бастысы көңіл ғой. Сентиміз. Зебра десе зебра болып шықты пирогы, достар. Сіздерге қалай көрініп тұр? Енді дәм татпасаңыз да, енді әскетіңіздер. Дәм татқандай болсыздар. Не қымауың үшінді? Мына қараңыздар, мынау үлкен добалдай, анау үлкен вообще, мынау. Мен диет адам ғой, Мария, мен диет адам ғой. Рахмет. Рахмет. Бисмилля. Süt alacağım ben. Qanday ekan dam? 10-dan 1 desem sizmi? 10-dan 1 және 2-dan. Түсінің бе? Болды. 10-dan 1 деген, сонда 100 бір. Значит, дәмді болған. Рахмет, Мария, молодец. Асылсын, чейін дұрыстап қойдыңыз. Енді өзі. Айранға батырып жесем, мынаусы. Разве они не должны были уже арестовать подозреваемого? Чем они занимаются? Серьезно? Жексенбі, ертең дүйсенбі болады. Мен қазір үй жұмысын орындап отырмын. Мінекей, бұл черновик. Мен сабағымды осы дәптерге жазып отырамын. Мына ойыншықты қараңыздар. Бұл ойыншықты маған әкем Турциядан алып келген. Қараңыздар, бұл өлең шығарады. Мінекей, каруселде аттар айналып жүреді. Достар, менің партама қош келдіңіздер. Менің ең жақсы көретін сабағым ол математика, қазір бірақ ағылшын тілін істеп отырмын. Сіздердікі ең жақсы көретін сабақтарыңыз қандай? Мына жерде ережелер тұр. Бұл ережелерді мен бұрын 2-ші класста жазып қойғам. Мына жақта бір тас тұр. Бұл тас нәрсеге ұқсайды? Комментарияға жазып кетіңіздер. Өзін тауып алғам. Шымкентке барған кезде қайта осындай тастар кездесе берді. Мына жақта математика дәптерім. Міне қараңыздар. Толып кеткен 48 беттік.
Менің партама қош келдіңіздер. Бүгін бізде жексенбі, сағат түнгі 11:49 и бізде ертең дүйсенбі, яғни бізде сабақ басталады. Мен қазір ағылшын істеп жатырмын. Мен алгебраны, русский языкты, қазақ әдебиетін уже мен істеп тастаған сабақтарым тұр бұл жерде. Ал мына шетте менің әлі істемеген сабақтарым. Олар география және Қазақстан тарихы. Әр арман сіздің санаңыздағы жаңа өмірдің бастамасы. Не үйренсем де кітаптан үйрендім. Басқалардың ертең ойлайтындарын сен бүгін жаса. Жетер жерін анықтамаған кісіге жел қай жақтан соқса да бағыттас бола алмайды. Мінекей осы сөздер менің сабақ оқуыма ынта береді, жігерлендіреді және де көптеген мотивация береді. Мен бұл сөздерді оқып күніге қуанып отырамын, достар. Достар, бізде ертең домбыра үйірмесі болады, сол үшін біз уже домбыраға дайындалуымыз керек. Ал енді мен қазір сіздерге бір күйдің үзіндісін орындап беремін. Ал сіздер сол күйдің атын табуға тырысыңыздар және комментарийға міндетті түрде жазып кетіңіздер. Ал ендеше бастайық. Давайте таныңыздар. Ойлаңыздар. Все.